Тікелей эфирді өңір башысы Құмар Ақсақалов алғашқы жарты жылды қорытындылаудан бастады. Алтайда облыста жалақы қоры 116 миллиард теңгені құрады. Зейнетақы аударымдарының сомасы 19%-ға, салық түсімі 10,2%-ға артты. Облыс бюджеті биыл өңірді дамытудың кешенді жоспарын іске асыру есебінен 406 миллиард теңгеге дейін ұлғайған. Солтүстік Қазақстан облысына республикалық бюджеттен қосымша 100 миллиард теңге түседі. Биыл 115 ауылды жаңартуға, түрлі жөндеу жұмыстарына 17 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 36 білім беру мекемесі, 9 денсаулық сақтау нысаны жөнделіп, 168 шақырым ауыл ішілік жолдар мен 174 шақырым су құбырлары ауыстырылады. Жыл соңына дейін өңірде 10 сүт кешен іске қосу жоспарланып отыр. Жалпы осындай 16 ферма салынбақ. Уәлиханов және Ақжар аудандарында 2 ет бордақылау алаңы пайда болады. Өңір басшысына келіп түскен алғашқы сұрақ ауылдық амбулаториялар мен фельдшерлік пункттер тақырыбында болды. Олардың көбі жылдар бойы жөндеу көрмеген. Ведем работу по ремонту объектов здравоохранения. Денсаулық сақтау нысандарында жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өткен жылы 23 нысан жөнделсе, биыл олардың қатарына 9 медициналық бекет қосылады. 2022 жылдан бастап өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына сәйкес ауылдық жерлерде 47 медициналық нысан салынады. Бұл фельдшерлік, акушерлік пункт, медициналық пункттер. Петропавл қаласының тұрғыны Марина Регер өңір басшысының храмзавод кентін абаттандыру және ондағы үйлерді орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосу жұмыстары қашан басталады? Подключение поселка Хромзавод. Хромзавод кентін орталықтандырылған жылту жүйесіне қосу мүмкін емес. Өйткені оның орналасқан жерінде магистральдық жылу трассасы жоқ. Балалар алаңына келетін болса, Кожвенный көшесі 1, 2, 3, 4 және 6 мекенжайы бойынша балалар алаңдар орнатылады. Елді мекендер ішіндегі сапас жолдар облыс тұрғындары көтеретін басты мәселелердің бірі. Өңір басшысы атап өткендей, жыл сайын ауыл ішіне 150 шақырым жолға жаңа асфальт төселіп отыр. В текущем году работа проводится в 27 населенных пунктах. Биыл 27 елді мекенде ауылішілік жол жөнделеді. Келесі жылы 34 ауылды қамтимыз. Әр ауданның 2-3, әр аудандардың 4 ауылынан қамтимыз. Біз тек жаңа асфальтты төсеп қана қоймай, әлеуметтік саланы жақсартатын боламыз. Яғни мектептер, амбулаториялар жөнделіп, су мәселесі де шешімін табады. Аймақ басшысы әлеуметтік желдегі азаматтарды онлайн қабылдауды тұрақты түрде өткізіп тұратынына уәде берді. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті Дала күні атты дәстүрлі шара ұйымдастырды. Бұл жолы іс-шара онлайн форматта өтті. Жиын солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы тәжірибе станциясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндірістік жағдайында жаздық бидайдың, жаздық тритикалінің жаңа сорттар және егіншілік технологиясын енгізу тақырыбына арналды. Онлайн конференцияға 1200 адам қатысты. Қатысушылар онлайн форматта дәнді және майлы дақылдардың демонстрациялық түрлерімен ауыл шаруашылығы дақылдарын қорғау жүйесімен ауыл шаруашылығы дақылдарының заманауи отандық сорттарымен және Астананан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауыл шаруашылығы бойынша дақылдарды қорғау жүйелерімен танысты. Солтүстік Қазақстан облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев өз баяндамасында биылғы жылы солтүстік және орталық Қазақстанның аграрийлері үшін басты мәселе құрғақшылық болғанын атап өтті. Осыған байланысты ауа райына тәуелсіз жақсы өнім алуға мүмкіндік беретін дақылдарды сорттар мен ауыл шаруашылық технологияларын дұрыс таңдау қажет деді. Засушливых условиях технология возделывания. Биыл аграрийлер тиісті бидай сортын таңдап, барынша өнімді арттыруға бағытталған шараларды қарастырып жатыр. Мәселен, егінді өңдеу үшін берілетін триазол, абакус дәрілері қуаңшылық жылдарда мол өнім алуға септесет. Жапырағын құрғатпайды, масағын да көбейтеді. Ауыл шаруашылық дақылдарын өсіру технологиясын күз-қыс мезгілдерінде тиянақты түрде дайындау қажет. 2020 жылы облыстағы кәсіпорындар мен жеке кәсіпкерлік ғимараттарында 1289 тонна зиянды қалдықтар шыққан. Оның 94%-ы арнайы тәсілдермен залалсыздандырылды. Қалған 6%-ы, яғни 76 мың тоннасы атмосфераға тараған. Бұл 2019 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,8%-ға көп. Ауаға тараған зиянды заттардың 68,7%-ын газ тәріздес сұйық, ал қалған 31,3%-ын қатты заттар құрайды. 2020 жылы облыста атмосфералық ауаға шығаруға рұқсат етілген ластауыш заттардың көлемімен 2214 кәсіпорын шоғырланған, ауаны ластайтын 15056 тұрақты көзі болған. Барлық тұрақты ластау көздерінен шығатын ластауыш заттардың көлемі 2020 жылы 1289 мың тоннаны құрады. Нәтижесінде ауа бассейні 76 мың тонна зиянды заттар шығарылды.
ауа бассейні зиянды заттар шығарылуына негізі біздің облысымыз, жаңа айтып кеткені 76 мың облыстар арасында енді ортасында тұрмыз деп айтуға болады. Был бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау науқаны 1 сәуірден 1 тамызға дейін жалғасты. Ережеге сәйкес мектептер 6 жастағы балаларды және енді 6-ға толатын балаларды қабылдады. Құжаттарды қабылдау электрондық үкімет веб-порталы арқылы және тікелей білім ордасына өтініш білдіру арқылы жүзеге асырылды. Осылайша биыл облыста 8053 бала мектеп табалдырығын аттамақ. Школы с государственным языком обучения. 8000-нан аса оқушының 2083-і білімді мемлекеттік тілде, қалған 5970-і орыс тілінде алады. Егер де ата-ана 1 тамызға дейін құжаттарын тапсырып үлгермесе, таңдаған білім ордасының өкілдеріне жүгіне алады. Сондай-ақ дайындық тобына қатыспаған оқушылар 9 тамыздан 22 тамызға дейін мектепке дейінгі даярлау сыныбына қатысады. Биылғы оқу жылының басты жаңалықтарының бірі мектептерде әліппе пәні қайта оқытылатын болады. Бұл сабаққа аптасына 6 сағат бөлініп отыр. 2021-2022 оқу жылының 1 қаңтарынан бастап білім беру процесінде тағы бір жаңа цифрлық сауаттылық пәні енгізіледі. Кроме школьной одежды. Мектеп формасына тоқталатын болсақ, пандемияға дейін мектеп формасы міндетті түрде сақталуы тиіс болған еді. Енді қазіргі жағдайға байланысты, өткен жылдағыдай биыл да мектеп формасынан бөлек оқушыларға классикалық киім киюге рұқсат беріп отырмыз. Айта кетейік, бүгінде өңірде 471 мектеп бар. Білім орда 1 қыркүйек барлық санитарлық нормаларды сақтай отыра оқушыларды дәстүрлі оқыту форматында қабылдауға дайын. Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназия 1996 жылы қолданысқа берілді. Биыл мектептің ашылғанына 25 жыл. Алдағы оқу жылында 489 оқушы мектеп табалдырығын аттайды. 2017 жылы мектептің төбесіне күрделі жөндеу жүргізіліп, шатыр ауыстырылған. Ал 2019 жылы мектептің терезелері жаңа пластик терезелерге ауыстырылды. Биыл оқу ордасының түгелдей дерлік электр жүйесі жаңартылып жатыр. Жөндеу жұмыстарына 48 миллионнан астам теңге бөлінген. Биылғы жылы бізге міне 21 жылы электр жүйесін күрделі жөндеуден өткізіп жатырмыз. Міне аяқталуға жақын. Олардың мерзімі 14 тамызда аяқталуға тиісті. Және аяқталады. Өйткені міне 2-3 күнде бізге жарық беріледі толығыменен. Сонымен қатар жаңағы күрделі жөндеуді Қызылорда қаласы Гемаксис жаңағы ТУО Гемаксис өтіп алған болатын тендерді. Сол кісілер жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда жүргізу жұмыстары мерзімде аяқталады ғой деген ойдамыз. Ал нөмірі 5-ші орта мектепте соңғы 2 жылда 3 рет күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. 2019 жылы мектептің терезелері түгел пластик терезелерге ауыстырылды. 50 жылдан астам тарихы бар оқу орнының биыл жылу жүйесі жаңартылып, іргетасы қапталуда. Жаңа оқу жылында мектеп табалдырығын 700-ден астам оқушы аттамақ. В этом учебном году биыл мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жылу жүйелері ауыстырылды. Бұл мақсатқа 24 миллион 250 мың теңге қаржы жұмсалды. Де ғимараттың іргетасының сырты қапталды. Бұған 7 миллион 50 мың теңге бөлінді. Мердігер компания 15 тамызда жұмысты толықтай аяқтайды. Петропавлда 37 мектеп бар. Оның 8-і биыл күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 129,5 миллион теңге қаржы бөлінген. Облыста республикалық маңызы бар жолдардың бойында 115 қызмет көрсету нысаны жұмыс істейді. Оның тек 66-сы ғана ұлттық талаптарға сәйкес келеді. Осыған орай облыс кәсіпкерлеріне 11 демалыс алаңы бөлінген. 2022 жылдың қаңтарынан бастап кәсіпкерлер Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалымен келісім шартқа тұрып, оларды пайдалана алады. Директор орынбасарының айтуынша, мұндай ынтымақтастықта артықшылықтар көп. Подписав меморандум, это приведет к тому, что предпринимателю. Бізбен меморандумға отыру арқылы кәсіпкерге жеке кәсіпкерлік субъектісін құру әлде қайда жеңіл болады. Бұл автотұрақ пен басқа да құрылыстарға жұмсалатын шығындарды азайтады. Біз кәсіпкерлерді ынтымақтастықта жұмыс істеуге шақырамыз. Сондай-ақ мұндай ынтымақтастықтың тағы бір артықшылығы филиал демалыс орнының күтімімен өзі айналысады. Аумақты қоқыстан тазарту, қыста қар тазалау жұмыстарын атқарады. Қазіргі таңда республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының бойында 4 санитарлық гигиеналық пункт жұмыс істейді. Соның бірі Покровка ауылында орналасқан. Предложение поступило с Казавтожола.
Қонақ үй маңына санитарлық-гигиеналық нысанды орнату туралы ұсыныс Қазавтожолдан түсті. Нысан құрылысы мемлекеттік бағдарлама бойынша жүзеге асырылды. Тұрғындардың көңілінен шығып жатыр, өткені тегін қызмет көрсетеді. 11 демалыс орнының біреуін алу үшін қаз.кз веб-сайтында қазмобайл қосымшасы арқылы онлайн режимде немесе 33-45-94 телефоны бойынша өтініш беруге болады. Биыл сәуірде туристік қызмет туралы, оның ішінде кәсіпкерлік субъектілеріне қолдау көрсету туралы заңға өзгерістер енгізілді. Қызмет көрсетуші субъектілерінің құрылысының 10% шығыны өтеледі. Қазіргі таңда 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енетін ережелер әзірленіп жатыр. Биыл жол бойындағы қызмет көрсетуді ұлттық талаптарға сай жүзеге асыру мақсатында Келлеровка ауылындағы Қазмұнайгаз жанармай құю бекетін қайта жаңарту жоспарланған. Кішкенекөл ауылындағы 2 дәмхана, тамақтану пункті мен қонақ үй кешенінің құрылысы аяқталады. Жылу үнемдегі шұқырылғыны орнату нәтижесінде жылу мен ыстық су үшін төленетін қаржы үнемделеді. Оның көмегімен қала тұрғындары тек нақты қолданылған мөлшер үшін ғана ақша төлейді. Нұрсұлтан Назарбаев көшесіндегі 136 үйдің тұрғындары құрылғыны 4 жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама арқылы тегін орнатқан. Қазір петропавлдықтар жылыту маусына белсенді дайындалып жатыр. Жылыту жүйесі тазаланып, жуып шайылды. Пәтер иелері кооперативі төрағасының айтуынша, тұрғындар арнайы құрылғының арқасында қыс мезгілінде жылу энергиясына төленетін ақшаны 50%-ға дейін үнемдейді екен. Пока я сюда пришел, здесь не было приборов учета. Мен мұнда жұмыс істеуге келгенде есептеу құралдары әлі орнатылған жоқ еді. Үйдің жалпы аумағын есептеп, арнайы құрылғы туралы тұрғындардың ойын білдім. Бәрі келісімін берді. Қазір бұрынғыдан гөрі әлдеқайда арзан бағамен жылуға төлеп жатыр. Мәселен, 4 жыл бұрын 1 киловатт үшін 129 теңге төлесе, қазір 78 теңге төлейді. Бұл құрылғыны жылыту маусымына дайындық кезінде төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында үнемі тексеріп отыру керек. Петропавлда 1106 көпқабатты тұрғын үйде осындай қондырғы орнатылған. Есептеу құралы бар тұтынушы ақшасын үнемдейді. Құрылғының көмегімен үйге жылу берілуін және нормасын аспауын бақылауға болады. Бірақ бұл үшін жылу желілерін уақытылы жуып, сығымдап отыру қажет. Петропавл жылыту желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері қала тұрғындарына жылыту маусымына дайындық кезінде барлық қажетті техникалық талаптарды орындауды ұсынады. Айта кеткен жөн, қазіргі уақытта жылу беру маусымына қаланың 503 көпқабатты үйі дайын. Петропавлда 12 жасар ер бала суға кетіп мерт болды. Қайғылы жағдай 5 тамыз күні сағат 16:00 шамасында болған. Есіл өзеніне шомылуға барған жасөспірім шомылуға тыйым салынған жерде суға түспек болған. Жасөспірімнің денесін жедел құтқару жасағының қызметшілері судан алып шықты. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Мальчик 2009 года рождения. Областта жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп мерт болған. Оның 5-еуі бала. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген. Облыста жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп мерт болған, оның 5-еуі бала. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген. Петропавлдық полицейлер кәмелет жасына толмаған қызды зорлады деген күдікке іліккен ер адамды ұстады. 4 тамыз күні 102 пультіне 13 жастағы қызға белгісіз біреудің зорлық жасағаны туралы хабар келіп түскен. Қылмыскерді іздестіру жұмысына қалалық полиция бөлімінің түгел жеке құрамы жұмылдырылды. Нәтижесінде құқық қорғаушылар педофилді ізін суытпай сол күні қолға түсірді. Қазіргі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторында отыр. Айта өту керек, бұл осы аптада кәмелет жасына толмағандарға қатысты жасалып отырған екінші қылмыс. Бұған дейін нақтырақ айтсақ, 3 тамыз күні қала сыртындағы мандардың бірінде 9 жасар қызды 1975 жылы туған ер адам зорлағаны туралы полицияға шағым түскен болатын. Қазір аталған 2 дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Последнюю неделю в областном центре было совершено 2 преступления в отношении совершеннолетних. Ұсталғандардың 2-еуі де қамауда, олардың бірі бұрын мүліктік және зорлық-зомбылық сипатындағы қылмыс жасап бірнеше рет сотталған. Жасы 40-тар шамасында. Екінші күдікті бұрын сотталмаған. 2-еуінің де уақытша жұмысы және табысы болған.
Иван Шухов 1906 жылы солтүстік Қазақстан облысы Пресновка ауылында дүниеге келген. Ол саналы ғұмырының 50 жылын әдебиетке арнаған. Оның алғашқы «Горькая линия» поединок романдары 1920 жылдар жазылған. 1935 жылдары жазушының өшпенділік шығармасы желісінде көркем фильмде түсірілген. Оның туындыларында көбіне әлеуметтік саяси мәселелер басым. Ол қазақтың көрнекті жазушылары Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсіреповтің туындыларын орыс тіліне аударған. Жазушының еске алу құрметіне арналған кеште Екатерина Ильина педагогикалық институтта оқып жүрген кезде жазушымен танысып, тілдескен сәттерімен бөлісті. Я училась в педучилище. Мен педучилищеде оқыдым. Бұл білім ордасында Иван Петровичте білім алған еді. Студенттік кезде училищеде жазушымен кездесулер ұйымдастырылып тұратын. Мен сол кездесулердің бірінде ол кісімен танысып әңгімелестім. Кейін оқу бітірген соң сол жерге жұмысқа тұрдым. Сонда оның қызы Наталиямен бірге жұмыс істедім. Іс-шарада жазушының туындыларынан кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Көрмеге «Өшпенділік», «Отан», «Өмір мектебі» романдары және басқа да шығармалары қойылған. Режиссер Надежда Рудикова қаламгердің шығармалары негізінде қойылымдар сахналапты. Много раз виделись, пересекались. Мен Иван Шуховты бала күнімнен көріп өстім. Мен Преснов халық театрында режиссер болып қызмет атқардым. Маған жерлес жазушыларымыздың шығармаларының желісі негізінде қойылымдар қойылын айтан Шуховтың «Пресновские страницы», «Карусель», «Дым отечества» шығармаларын сахналадық. Спектакльдер 5 актіге дейін жалғасатын. Жыл сайын жазушының шығармалары негізінде қойылымдар қоятынбыз. «Влюбленный бескрайную степь» тақырыбында өткен әдеби кеште Закулисия театрының жас өнерпаздары мен іс-шараға қатысушылар жазушының шығармаларынан үзінділер оқыды. Жаз болса жарқыраған көлдің бетайау. Үйір-үйір жылқыны алдына салған асылдың күнделікті тірлігі осы. Жастайынан қылғұйрықты жануардың бабын тапқан бойжеткен қалан дастап ауылға келгеніне еш өкінбейді. Ауылда 7 үйір жылқы бар. Асыл қысы жазы соның барлығын жалғыз өзі баға береді. Аттың құлағында еркін ойнайтын бойжеткен бәйгелерге де қатысып жүр. Асыл информатика пәнінің мұғалімі, жұмыстан тыс уақытта жылқы бағып, бие байлайды. Қолы қалт етсе ұлттық дәстүр, туған ауыл жайлы бейнероликтер түсіреді. Мақсаты қазақтың дәстүр салтын дәріптеу. Екі атым бар, бұның аты залетный, екіншісі джунгли. Бұл менің негізі бәйгеге шабатын атым. Кішкентай кезімнен бастап жылқыға деген бір ерекше махаббат оянды деп айтса болады. Өзім ылғи қастарында жүргім келеді, бір байланыс болып тұрады арамызда. Қыстың үскірг аязымен жаздың аптап ыстығында мал бағу оңай шаруа емес. Дегенмен жылқы малының қадірі қасиетін танып өскен асыл бұл кедергілерді оңай еңсеріп келеді. Асыл үшін үйірдегі әр жылқының орны бөлік, әр қайсының мінезін біледі. Себебі құлын кезінен баптаған, түсірілім кезінде екі бие құлындап, жеті үйір жылқының қатары тағы көбейді. Кішкентай кезінен жылқы баласын жақсы көреді. 5 жасынан бастап атқа отырғыздық өзіммен бірге. 12 жасынан бастап өзі жалғыз өз самостоятельный бағатын бұл жылқыны. Содан бері мінекей жанымды көмекші ретінде. Жаз оқып жүрген каникулда келетін, мінекей қазір биылда, мінекей жанымызда. Даланың төсінде еркін тыныстаған асылдың жаны жасандылықты сүймейді. Өзге қыздар сынды опа далап, әшекей бұйым жылтыраққа қызықпайды. Бастапқыда анасы ерке өскен қызының ер азаматтың жұмысы деп құрық ұстауына қарсы болыпты. Әкесіне тартқан, олмай жылқы-жылқы деп, барам-барам деп. Сосын енді баланың көңілі қалағасын жарайды. Оқудан келгенде жол жүріп келгенде нетіп жылқыны сұрайды сразу. Үйге кірмесе де сол жылқыға барады бірінші. Асыл болашақта ауылды дамытып ұлттық дәстүрді насихаттау үшін туристік орталық ашқысы келеді. Сондай ақ жылқышы қыз желмен жарысқан сәйгүліктерімен бірге тарихи киноға түсуді де армандайды. Жазғы олимпиада ойындарының 4 дүркін қатысушысы Ирина Эктова Токиодағы байрақты бәсекеде жеңіл атлетика бойынша ел намысын қорғады. Өкінішке қарай бұл жолы да бағы жанбады. Бізде ешқандай эмоция жоқ. Нәтижені жариялағанда ауырсынып көзімізге жас алдық. Өйткені бұл олимпиадаға барымызды салып дайындалып едік. Бірақ сәттілік жетіспеді. Бұл спорт. Сондықтан жеңіс пен жеңіліс қатар жүреді. Еске саламыз, тағы бір олимпиада қатысушысы жерлес велошабандоз Алексей Луценко әлем көрсеткен додаға әйгілі Тур де Франс жарысынан кейін бірден атанған. Айта өту керек, аталмыш жарыста Алексей Луценко 7-ші орынды иеленді.
Тур де Франс жарысынан соң Токиоға ұшу үшін бірден аэропортқа аттандық. 12 сағат ұштық. 2 күннен кейін олимпиада басталды. Мұның барлығы физикалық тұрғыдан адамды қажайды. Ақталар ойым жоқ, бірақ осылардың барлығы нәтижеге әсер етті деп ойлаймын. Қолдау білдірген отандастарыма мың алғыс. Айта өту керек, Токио олимпиадасында біздің облыстан 4 спортшы ел намысын қорғады. Осы жолы бағы жанбасы да алдағы олимпиадаларда спортшыларымыз топ жарады деп сенеді жерлестеріміз. Бүгінгі жарыста ең жылдам әрі күшті спортшы анықталады. Палеотлонның басты ерекшелігі мұнда спортшылар ауыр атлетика, қашықтыққа ату, жылдамдыққа жүгіру сынды бірнеше спорт түрінен бір мезгілде сынға түседі. Бүгін шаңғы роллерінен жарыс өтіп жатыр. Қатысушылардың жасы 10 мен 75 жас аралығында. Өңір намысын екі құрама қорғамақ. Дистанции у олдар 10 шақырымда, қыздар 5 шақырымда, егде жастағы адамдар 3 шақырым жолды бағындырулар тиіс. Жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Оған 25 спорт шебері, оның ішінде 2 халықаралық дәрежедегі спорт шебері қатысып отыр. Бекболат Тилевов 21 жаста, көпсайыспен айналысқанына 3 жылдан астам. Жас спортшы облыстық және республикалық жарыстардың бірнеше дүркін жүлдегері. Ол чемпионатқа облыс құрамасы атынан қатысып отыр. Мен 17 жастан бастадым. Бірінші жарысым ол Щучинск қаласында болды. 2017 жыл мектеп оқып жүрген кезімде. Ол кезде мен чемпион атандым. Тағы да кандидат мастер спорта орындадым. Универсиадада қатыстым, ол чемпион атандым. Универсиадада көптеген жүлделі орындады алдым Қазақстан Республикасында. Ол кубок болсын, чемпионат болсын. Палеотлонның тағы бір ерекшелігі оған егде жастағы адамдар да қатыса алады. Мәселен, Василий Подмогильный 61-де. Мектеп жасынан көп сайыспен айналысады. Василий палеотлоннан Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы. Әлем кубогында да өз өнерін көрсетіп, 4-ші және 5-ші орындарға табан тіреген. ГТО нашей области уже. Біздің құрамның дайындығы өте жақсы. 10 жылдан аса біздің команда Қазақстан бойынша көп сайыстан көш бастап тұр. Биылғы жылы да жеңіске жететінімізге сенімдімін. Біз айналысатын спорт түріне арнайы жолдар салынса жақсы болар еді. Аталмыш спорт түріне келушілер саны арта түсіреді. Бүгінгі жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар шаңғы роллерінен әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Жарыс қыркүйек айында өтеді.